Даналарыбыз айткандай, тартип тәрбие бастауы, тартипсиздик өмириңнең касшавы. Тазалык тартип бала психологиясына калай әсер итәт? Бул икеуи булмаган жагдайда бала денсаулыгына зыян келеме? Бүгүнгү хабарыбызда осы сұрақтардың жауабын издейбиз. Тазалык тартип ул бала психологиясының дамуына тікелей әсер итәт. Тазалықта өскен бала ол өз ойын жинақтай білетін, өзіне сенімді, өз ісін қадағалай басқара білетін және оның терең ой дамуына, креативті ойлау қабілетінің дамуына тікелей әсер етеді. Негізі тәртіп дегеніміз ол тәрбие, тәрбиеден келеді. Тәртіп бала дегеніміз ол өзін өзі басқара алатын, өз киімдерін жинап, өз заттарын, ойыншақтарын қойып, уақытылы қолын жуып, уақытылы сабаққа отыратын бала. Алматы қаласының тұрғындары балаларын неше жастан тәртіп тазалыққа үйретеді екен? Бұл жайында көпшіліктің пікірін білуді жөн көрдік. Туғаннан кейін 3 күнге шейін ұйықтамасаң кешігіп қаласың. 3 күннен бастап тәрбиелеу керек. Мен енді қызы өзім 2 қыз асырап отырмын. Мен 5 жасынан бастап тәрбиеледім қызымды. Қыз бала ол білу керек. 5-6 жастан бастап. Баланы кішкентайынан 5 жастан тәрбиелеу керек. Имандылыққа, тәртіпке, тазалыққа. Сауалнамаға қатысқан 4 адамның 3-і баланы тазалық тәртіпке 5-6 жастан бастап үйрету керек деген ойда екендігі белгілі болды. Ал тәжірибесі мол педагог Үмітжақ Тоқтамырзақызы бұл пікірмен келіспейді. Енді қараңыз, баланы тәрбиені ана құрсақта жатқаннан тәрбиелеу керек дейді. Ол өмірге келгеннен кейін емес. Себебі біз Алладан тілеп аламыз Құдайдан. Оның әр құрсақта жатқанда аман есен өмірге келуіне үлкен септігін жасап жан жақтан дені сау ақылды азамат болып өсуіне үлкен жағдай жасаймыз құрсақта жатқанда. Сол себептен мен ойлаймын, тәрбие адамның құрсағына пайда болғаннан бастап тәрбиелеуіміз керек. Психолог Жанерке Айдосованың пікірінше, жастайынан өз-өзіне сенімді болып өскен бала кейін еш қиналмайды. Ең бірінші ол ата-ананың қарым-қатынасы, ең алдымен бала өзін өз үйінде қауіпсіздікте сену керек. Ол өзіне қажетті өзі деңгейіне сай керекті өзіне қатысты істерді өзі жасап үйренгені дұрыс. Ата-ана кейде болады, шыдамай, тез істей салады, тазалай салады, ілгегін іле салады, тез бітеді деп ойлайды. Негізінде оның барлығын бала өзі істеп үйрену керек. Сол кезде ол өз-өзіне деген сенім пайда болады. Тәрбиелі ұрпақ өсіру үшін мектеп пен ата-ана бірлесе еңбек ету керек дейді тәрбие ісінің меңгерушісі. Оқу жылының басында әр сынып жетекші тәрбие жоспарын жасайды. Біз оны келісіп мектеп директоры бекітеді. Сол тәрбие жоспары бойынша жұмыстар атқарылады әр сынып. Әр сыныпта көптеген іс-шаралар өтеді. Біз оқушылардың бойына барынша жақсы тәрбие беруге тырысамыз. Қазіргі таңда оқушылар еңбекке бейімделуіне көп көңіл бөлеміз. Өйткені қазіргі біздің негізгі проблемамыз балаларды менше жаңағы интернеттен, ұялы телефоннан, компьютерден алшақтату. Сол себепте бізде мектебімізде бейсенбілік күні тазалық күні болып саналады. Әр бейсенбі күні әр сынып өзінің кабинетін тазалайды. Үлкен сыныптар аулаға, мектеп ауласын тазартады. Бала тәрбиесінің басты элементі мейірімділік пен сабырлық дейді педагог Үмітжақ Тоқтамырзақызы. Ал енді тазалыққа келетін болсақ, қай мұсылман баласы болмасын, ең бірінші рет аузу биллахи мина шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим деп тұрғаннан бастап, бет қожудан басталады. Оның тұрысы, жүрісі, кейінісі, тамақ шығуды, тәртібі, жалпы өмірдегі барлығын өзі бақылап, соның әрбір
kim ketistigin толуктуруп, арине уруп, согуп эмес. Сону кадимгидей өзүнүн курдасындай аңгемелесип, сону менен түшүндүрөтүн болсо, онда баланын көңүлүнө ал өзүн ары карай шарттандырат. Тазалык ден соолук кепили. Бул сөз адамдын тек тән сулуулугуна гана эмес, сонумен катар жан саулугуна да катысты айтылган дейди психолог Жанерке Айдосова. Егер бала жиналмаган, шашылып жаткан ортада өсөтүн болса, ол онын жалпы өмүрдөгү кыйындыктар кездескенде, жалпы түрлү шешим кабылдайтын кездердеги иш-аракетине тикелей байланыста. Себеби сырткы тазалык ол ички ойдагы тазалык менен үйлөшөдү. Эгер бала шашылып жаткан эч бир жүйө жок ортада өмүр сүрсө, ол кичкене жигерсиздеу болуу мүмкүн, өсүү мүмкүн. Ол кыйын жагдайда тез чечим кабылдап, оюн жыйнактап, өзүн өзү башкара алмауы мүмкүн. Себеби сыртты жыйнастыра баштаганда адам өз оюн, өзүнүн ички жанын реттеп жыйнастырганы менен тең келет. Жастайынан ата-анасынан дұрыс бағыт-бағдар алмаган бала кийин көптөгөн кыйынчылыктарга кездеседи. Сондай тазалыкка, тәртипке мәжбүр аркылы келтиреди. Егер истемесе, кадимги орыс керис болып, айгайлап, бир нерседен айырып балага. Ондай жагдайда бала сырт көзге гана тазалык, тәртип кейпин тантады. Ол сырт көзге ойыншыктарын мүмкін шкафка киргизе салат, бирок ішінде ол апыр-топыр жатады. Төсегін сыртын жинай салады, ішінде тоже жиналмағанда. Ондай бала ол сондай сырт көзге ғана бір жақсы тәртіптілікті, сәрекетті, терең ойды сырт көзге ғана тантуды үйренеді. Оның тереңділігі, креативтілігі, өз-өзіне деген сенімділігі оның кішкене әлсіреуі мүмкін ондай жағдайдан. Бірақ еркіне жіберуге де болмайды. Барлығын істеп, өз еркіне жібергенде ол болмайды. Оның ата-ананың сәрекетін қадағалауы дұрыс. Сенбіліктің басты мақсаты балаға қоршаған ортаға зиян келтірмеуді үйрету дейді тәрбие ісінің меңгерушісі. Бүткіл қала бойынша біз таза қала үшін деген акция жүреді. Сол акцияда оқушылар далада тазалық жұмыстарын жүргізумен қатар халыққа үгіт насихат жүргізеді. Үгіт насихат жүргізгенде сұхбат алады. Әр адамнан сұхбат алып, біз мысалы мына Тұрғыт Озалы көшесінде тұрып, остановкада халықпен сөйлесеміз, және де біз таза қала үшін деген ұран тастаймыз, әр адамға сұрақ қоямыз. Тазалық, қаламызды тазарту үшін, таза қаланы сақтап қалу үшін қандай шаралар қолданар едіңіз өз басыңыз? Сонда адамдар айтып атады, баламызды тәрбиелейміз жақсылыққа, жаңа қоқыс тастамауға, әр қаланың тазалығы әр адамнан басталады. Педагог, психолог Жанерке Айдосованың айтуынша, баланы тазалыққа баулу қиын емес. Жалпы ең алдымен бала кішкентай кезінен оны қызықтыра білген жақсы, иә. Ең алдымен бұл ойын ретінде, иә. Ойыншықтармен ойнап-ойнап болғаннан кейін оны орнына қойсақ қалай болады деп бірге іс-әрекет ретінде оны бірінші көрсету керек, қалай жасау керек. Ананы жина дегеннен ол білмеуі мүмкін, істей алмай, а бірге қасында жүріп көрсетсеңіз, ол да бір ойынның жалғасы ретінде қабылданады да, ары қарай бала сол істі күнде-күнде қайталанып тұрса, ол уже оған әдетке айналып кетеді. Алғашқы кезде өзіңіз көрсетесіз, көмектесесіз, ары қарай бала мынаны орнына қояқ, тазалап қояқ дегенде барын алып өзі жинайтындай бір әдет, иә, сондай бір әдет қалыптасады балада. Бүгінгі хабарымызда бала тазалығы мен тәртібіне қатысты бірнеше мамандардың пікірін тыңдадық. Кей адамдар баланы құрсақта жатқаннан тәртіпке баулу керек десе, енді біреулері мектеп жасынан бастаған жөн дейді. 100 жылын ойлаған бала тәрбиелейді демекші, бабаларымыз бала тәрбиесіне ерекше мән берген. Дегенмен баланы қалай тәрбиелеу керектігі әр ата-ананың өз еркінде.
Thank you.